Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар! Мен Жолмұханова Қалдыгүл Сарыбайқызы, Түркістан облысы, Шардара ауданы, Достық жалпы орта мектебінің биология пәнінің мұғалімімін. Мен бүгін халықаралық оқыту курсы жайында өзімнің пікірімді білдіргім келіп отыр. Алдымен осындай курсты ұйымдастырған ұйымдастырушыға көп көп рахмет айтқым келеді. Сондай ақ ерекше атап өткім келіп отыр өзімнің тренерім Алуа ханымды. Яғни осы Алуа ханымның арқасында біз уақытылы курсқа қатысып және курстағы мәліметтердің барлығымен қамтылып отырдық десем болады. Алуа ханымның бойынан көрдім, өте сондай биязылықты, білімді, білікті, сабырлы екені көрінді бойынан. Көпшілікпен жаңағы жұмыс жасай білді, өйткені топта біздер бір емес, бірнеше, көптеген мұғалімдер болып отырдық. Сол мұғалімдердің тілін тапа білді. Және сондай ақ курстағы мәліметтермен бізді қамтып отырды. Дер кезінде жаңағы кері байланысқа шығып, үнемі бізбен байланыста болды. Сондықтан, Алуа ханым, сізге көп көп рахмет, сізге шығармашылық табыс тілеймін. Енді мына курс жайында айтатын болсам, бұл курс өте жоғары деңгейде өтті десем болады. Енді спикерлер жайында ауыз толтырып мақтанып, мадақтасақ та, тіпті үлгі алатындай ұстаздар екені көрініп тұр. Осы кісілердің өз тәжірибелерімен, іс тәжірибесімен бөлісудің арқасында мен өзімнің білім қоржыныма көптеген әдіс тәсілдерді толтырдым деп айта аламын. Жылдың басында бұл керемет оқу болды. Ондағы әдіс тәсілдерді өзіміздің сабағымызға күніге қолданып көрдім, оның нәтижесін көріп байқадым. Сондықтан өте курсы да жоғары деңгейде өтті және өзімізге керек мәліметті ала білдік деп ойлаймын. Мынау спикерлерге жалпылама айтатын болсам, бұл кісілер өте өздерінің білікті, білімді маман екендері көрініп тұр. Бұл кісілерге де көп көп рахмет айтамын. Осы кісілердің арқасында мен бірінші өзімді, мен рефлексия бердім. Өзім осы уақытқа дейін қандай жұмыс жасадым, не жасадым деп өзімді салыстырмалы түрде бірінші салыстырып көрдім. Алдағы уақытта маған осы курста алған жаңа білімімді қолдану керек екенін түсіндім және алдағы уақытта қолданамын деген үміттемін. Жылдың басында бір екі әдісті біз күнделікті сабағыма енгізіп көрдім, оңды, нәтижелі болып шықты. Сондықтан спикерлерімізге айтарымыз: тек шығармашылық, бұл кісіге табыс, білімді, біліктері арта берсін. Тек осындай курстарды көбірек ұйымдастырып, мамандармен жұмыс істей берсін. Бұл кісілерді тек жоғары биіктерден көрінеміз деген сенім білдіремін. Барлықтарыңызға көп көп рахмет. Осындай курстар енді бізде онлайн емес, офлайн түрінде болса екен деп ұсыныс айтамын ұйымдастырушыларға. Бетпе бет көріп оқысақ екен, осы спикерлермен бірге жұмыс жасасақ екен деген ой білдіремін. Сондықтан осындай курсты ұйымдастырған ұйымдастырушыларға және өзімнің тренеріме және спикерлерге алғысым шексіз. Сіздерге көп көп рахмет.